Kur'an'dagı kıssalar. Сәмерийдің бұзауы қиссасы. Мұса пайғамбар қауымын туысы Харунға қалдырып, 30 күннен кейін келетінін айтып, Тұр тауына кеткенде Исраилдіктер арасында аса қатерлі жағдай белең алды. Мұсаның айтулы 30 күн өтсе де қауымына оралмаған соң, адамдар арасында түрлі қаңқу сөздер тарады. Сол кезде оның кешігуін Харун, мүмкін біз бір күнә істеп қойған болармыз деп ойлады. Өйткені Исраилдіктер Мысырда жүрген кездерінде өздерінің әшекей бұйымдары болмаған соң, кейде сәндік бұйымдарды мысырлықтардан уақытша сұрап алатын. Мысырдан Мұсамен шыққан Исраилдіктерде сол сәндік бұйымдар қалып қойды. Бұл бұйымдарды қайтарып беруге мүмкіндіктер болмады. Мүмкін осы үшін күнәлі болдық деп ойлаған Харун, Исраилдіктердің қолындағы сәндік әшекей бұйымдардың барлығын түгелдей жинатып, жерге көміп тастайды. Нәтижесінде бұл бұйымдарда Самири деген кісі қазып алып балқытып, одан бір бұзаудың мүсінін жасайды. Бір күні әлгі Самири салт атты бір кісіні көреді. Бұл қауымға Алла сынақ ретінде жіберген адам кейіпіндегі Жәбірейіл періште еді. Оның атының тұяғы басқан әрбір жерде көк өрім шығады. Самири сол көк өнген жерден бір уыс топырақ алып, әлгі мүсін бұзауының ішіне салып жібергенде, одан бейне бір мөңірігендей дыбыс шығатын болды. Самири адамдарға «Мұса құдайын іздеп кетті, ал оның құдайы болса бізге келіп қалды. Мұса келіп осыған сыйынат» деп мүсін бұзауын көрсетіп, адамдарды адастырды. Мұны көрген Харун, «Әй елім, шынында, сендер осы жасалған мүсін арқылы сыналудасыңдар. Ақиқатында сендердің Раббың аса қайырымды. Сондықтан сендер маған еріңдер, әрі бұйырғаныма бағыныңдар» деді. Исраил ұрпақтары діннің негізгі мәселелерінен күмәнданып, ақталуға келмейтін іс жасап былай десті. Мұса қайтып келгенше, біз оған табынуды тоқтатпаймыз деді. Осылайша адамдар бұзауды тәңірге балап, көбісі соған сыйына бастады. Олардың біразы ғана Мұсаны күтейік, өзі келіп қалатын шығар, не де болса күте тұрайық деп мүсінге сыйынбаса да күдікте қалды. Ал ақиқатта табжылмай берік иманмен қалған Харун мен аз ғана адам болды. Еліне қайта оралған Мұса пайғамбар ашуланған, қайғырған түрде. «Әй елім, Раббың сендерге жақсы уәде бермеп беді? Сендерге белгіленген мерзім ұзақ келді ме? Немесе өздеріңнің Раббыңның сендерге қаһары түсіп қалып, маған берген уәделеріңнен айныдыңдар ма?» деді. Мұсаның бұл сұрақтарына Исраилдіктер былай деп жауап қатты. «Біз саған берген уәдемізді өздігімізше бұзған жоқпыз, бірақ бізде ол елдің әшекей бұйымдарынан едәуір жүк бар еді. Онда оларды тастадық. Осылайша Самири де тастады» деді. Мұса қауымының ашық күпірлікке түскендерін білген соң, бұл үшін Харунды жазғырып, оны шаш сақалынан сүйреп. «Әй Харун, бұлардың адасқанын көргенде артымнан келуіңнен сені не тосты? Немесе әміріме қарсы келдің бе?» деді. Исраилдіктер жақсы көретін жұмсақ мінезді Харун Мұсаға былай деп жауап қатты. «Әй анамның ұлы, сақал шашымнан ұстама. Исраил ұрпақтарының арасына іріткі салдың. Сөзімді елемедің деуіңнен қорықтым» деді. Мұса оның уәжін тыңдап, мән жайды түсінген соң ол үшін дұға қылып, «Раббым, мені және бауырымды кешір. Әрі бізді өз меріміңе кіргізе көр. Сен мейірім етушілердің ең мейірімдісің» деді. Мұнан соң Мұса осы бүлікті бастаған Самириге, «Әй Самири, бұл не істегенің» деп еді, ол, «Мен олардың көрмегенін көрдім, және елшінің ізінен бір уыс алып, оны тастадым. Көңілім маған осылай істеуді әдемі көрсетті» деді. Самиридің бұл жауабынан кейін Мұса оған, «Бар кет, енді сен бұл өмірде жақындамаңдар» деп айтатын боласың, әрі саған сен өзгерте алмайтын мерзім бар. Енді беріліп табынған құдайыңа қара. Біз оны өртеп, кейін теңізге шашып жібереміз. Ақиқатында сендердің құдайларың Алла, одан басқа ешбір құдай жоқ. Оның білімі барлық нәрсені қамтыған» деді. Осылайша бұзаудың мүсіні өртеліп теңізге тасталды. Ал Самири жаман жұқпалы ауруға ұшырап, адамдар оған жақындамай қашатын болды. Қисса тағылымы.
Birinci tağılım. Dinge şakırıda sabırlık tanıtu gerek. İsrail halkı Musa aleyhisselam'a körsetpegende körsetip, körgen keremettirinin üstüne, mucizalarının üstüne tağı da mucizalardı talap ete otura. Sonunda, ya Musa, sen bizge Allah'ını körset degenge deyin bargan et. Musa aleyhisselam basından ötközgen, sol kavımının özüne bergen zabır japası menen kanday da bir kıyınçılıktın barlığına köndü. Dinge şakırganda öte salmaktı, sabırlı bolu kerek. Her nerseni sabırlık ben, sonun baysaldılık ben, sonun artından bir ümit ötüp, Allah Ta'ala'ğa dua tilek jasap oturumuz kerek. Ekinci tağılım, kuldık sanadan arılu kerek. Musa aleyhisselam jalgız Allah'a boysunup, oğan gana kuşluk ibadat jasau kerek ekendigin əmir etse de, sanalarına sınıp kalgan dünyeden İsrail urpaqtarı arla almadı. Sonun kesirinden Musa aleyhisselam'nın mucizası men Allah'tın kudretin tike öz közlerimen körüp tursa da, soğan kuva bolsa da, sol kulduk sana sebepti. Olar sol aq dinnen, aqiqat joldan awıtqıp buzawğa tabınuğa bardı. Әрине, кеңес өкмөтүнүн тусунда динге белгилүү деңгээлде шектеулер болгону рас. Сонун салдарынан көп деген биздин ага буун жаш үлкөндөр энди зейнетке чыккандан кийин барып намаз окуймун, немесе сол кезде ораза устаймын деп көп кешиктирген эди. Бирок ол сол кездеги жүйөгө байланыштуу эди. Десек те, сондай пикир бүгүнкү тәуелсиздик кезеңинде де кээ бир кишилердин боюнан арылмай отур. Міндетті түрде мындай түсініктен арылу керек. Яғни, адам баласы қазіргі кезде барлық еркіндіктер бар кезде осы мүмкіндікті пайдаланып, әрбір адам өзінің мұсылманшылық міндеттерін толық орындауға талпынуы керек. Үшінші тағылым. Бүлік туындағанда оның шығу себебін табу керек. Адам өмір сүріп, осы ортада жасағаннан кейін қандай да бір келіспеушілікпен алауыздық бүліктің болуы әбден ықтимал. Бірақ сол болып қалған алауыздық бүлік жағдайында ең әуелі шығар жол табу үшін әуелі сол бүліктің шығуына себепкер болған нәрселерді тану және сол себепкер болып тұрған нәрсені алып тастаған кезде ғана сол бүліктен тура дұрыс жолмен құтылуға болады. Өзіміздің егемендігіміз, өзіміздің тәуелсіздігіміз қолымызда болған уақытында ел, халық, ауыз біршілік ынтымақты сақтап, сол бір Алланың берген нығметінің қадір қасиетіне жете білуіміз керек. Аллах Тағала осы өмірдің өзін сынақ үшін жаратты. Сондықтан біздің арамызда болсын, міндетті түрде бір бүліктің қандай да бір пікірдің болатыны рас. Бірақ сол пікірдің соңынан пәленше осылай деп айтыпты ғой деп оны басқаға жеткізіп, немесе сол пікірді дұрыс деп соңынан еріп кету әрине бұл мұсырмашылыққа жат. Міндетті түрде сол бүліктің әу бастағы себеп салдарына үңілу керек. Міндетті түрде бұның себеп салдары басында тұрған нәрсе не? Біз осыған көңіл аударуымыз керек. Бұның нақты бір мысалы Муса пайғамбардың кезінде болған оқиға бола алады. Оның қауымы бұзауға табынып кеткен кезде ол қауымына соның не себептен солай болғандығына көңіл аударып, соның себебін бірінші іздестірген болатын. Төртінші тағылым. Көрсетілген кереметтерге сеніп қалмау керек. Басқалардың бойынан көріп жатқан, кейбір өзінің ойына келмеген, өзінің қолынан келмейтін іс-әрекет байқалған кезде соған жан тәнімен беріліп кету, соны бір табынуға тиісті екен деп, сол бір құлшылық жасауға лайықты екен деп ойлап қалу, жан дүниесі әлсіз болған, руханияты мешеу болған адамдардың әрдайым барып қалатын әрекеттері. Сондықтан да Муса алейхиссаламның қауымы өз араларынан шыққан сол Самири жасаған бір бұзауды көрген кезде, сол бұзаудың шығарып жатқан желдің үрлеуімен шығарып жатқан күгілдеген дыбыстарын көрген кезде, бұл бір құдірет екен, бұл бір күш иесі екен, бұған құлшылық жасау керек екен деп бірден сол қауым соған адасуға бой алдырды. Қазіргі кезде де неше түрлі сиқырлар, неше түрлі жаңағы іс-әрекеттер болса, мұсылман адам оған міндетті түрде алдымен бір ой жүгіртіп алып, бұл қаншалықты Құранға сай келес, пайғамбардың хадистеріне сай келе ме, жалпы бұл мұсылмандық дүниетанымға сай ма, келе ме, келмей ме деп бір ой жүгіртіп алғаны жөн. Еш уақытта, еш қашан ондайлардың
артынан лесіп кетпеу керек. Себебі Алла Субхану ва Табара ва Тааланың ұлы қасиетті кітабы пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның сүннетіне ғана амал етіп, оған ғана сүйенетін мұсылман баласы. Басқа таңғажайып нәрсені көрсетіп жатқан кім болмасын, ол шайтани амалды қылып жатқандығын және де адам баласын тура жолдан қисық жолға, яғни шайтани жолға түсіретіндігін білу керек. 5-ші тағылым. Адамдарды алдауға, көз бояушылық қылуға бейім адамнан аулақ жүру керек. Жолдасыңның кім екенін айт, сені танияйын дей. Сол сияқты жолдасына қарап біз алдындағы адамды танимыз. Сондықтан әр уақытта біреудің бойынан өзіне ұнамсыз болған, өзінің дүние ақыретіне жағымсыз болған, пайдасы болмаған бір іс-әрекетті, болмаса сол кісінің сол бір қараңғылыққа бой алып бара жатқан іс-әрекетін, бет алысын байқаған кезде оған мүмкіндігінше тосқауыл қоюымыз керек. Яғни бұның сенің адамгершілікке жатпайды, мынауың сенің өтірік сөз ғой, бұдан аулақ тұр деп насихат айтуымыз керек. Немесе ол біздің сөзімізді тыңдамайтын болса, онда біз ол жерден бойымызды аулақ ұстап, ол жерден ұзақ тұруымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінің бірінде осыған бір нақты бір мысал бар. Ол жерде айтады: жақсы адам мисікті ашып жүрген адам сияқты, хош иіс сатқан адам сияқты. Сен оған жақын жүрсең дейді, сен оның жаңағы хош иісінен алмасаң да, сол хош иіс мүңкіп тұрғанда, иісі шығып тұрғандықтан хош иістен сен рахаттанасың дейді. Ал жаман кісінің қасында болған, ол темірші жаңағы ұстаның қасында болғандай боласың дейді. Сен ол жерге жақындасаң дейді, анау жанып тұрған отынан бір шоқ ұшып сенің киіміңді теседі, немесе өзіңе жаңағы бір жағымсыз иіс шығады дейді. Сондықтан осының мысалын келтіре отырып, біз әр уақытта жақсы адаммен жолдас болуға талпынуымыз керек. Саймири сияқты ортамыздағы жүрген адамдардан, Алланың құлдарынан әрбір мұсылман баласы аулақ жүру керек, бойын аулақ ұстау керек. Олардың өтірігінен, олардың жасампаз іс-әрекетінен, тағы қандай бойындағы шайтани іс-әрекет табылатын болса, мұсылман баласы одан бойын аулақ ұстау керек. Адам баласы өзінен қарым-қатынас жасап жатқан адамның мінез құлқына, оның сана сезіміне, көз қарасына әр уақытта зер салып, ойланып, араласып, дос болу керек. 6-шы тағылым. Дінге шақырушы адам қауыма тура жолдан тайса да үміт үзбеуі керек. Білген білімімізді жеткізу жолында қиыншылықтарға, кедергілерге тап болсақ, ал біреулердің мойындамауына, біреулердің қасақана қарсы сөз айтып, көңілге тиетін ауыр сөздер айтқан жағдайда оған ренжіместен, бұл айтылған сөздер мен үшін емес, сіздің бақытыңыз үшін, дүние ақыретіңіздің жақсылығы үшін деп кеңшілікпен қарау, оған ренжімеу, оны бір шынайы ықыластылықпен ғана шақыру біздің міндетіміз. Алланың хақтығына шақыруда, ізгілікке шақыруда еш уақытта, ешқашан қолымызды сермеп, болды, бұл жаннан ештеңе шықпайды деп тастап қоймауымыз керек. Аллах тағаланың қалауында егер ол пенде ізгілікті табатын болса, жақсылығымызды әр уақытта әрқашан жасап, Алладан күдер үзбеуіміз керек. Мұсылман адам үмітін үзбейді. Әр уақытта Аллах тағаладан үмітін үзбей, әрдайым байланыста болады. Бұның мысалы дінге шақырған кезде де осындай болады. Яғни дінге насихаттап тұрған кезде мына кісіден үміт үздім, жоқ, бұл кісі енді тура жолға келмейді, немесе бұлдан жаңағы бір жақсылық шықпайды деп айтудан да аулақ болуымыз керек. Кім біледі, сөйтіп тұрған адамымыз біздің ертең нағыз тақуа кісі, діни құндылықтарды, мұсылманшылықты талаптарын жақсы ұстанатын кісі болып кетпесіне кім кепіл? Сондықтан әр уақытта біз өзіміздің алдымыздағы тұрған кісіні өзімізден төмен санамауымыз керек. Әр уақытта адам ретінде құрметтей білуіміз. 7-ші тағылым. Мұсылман адам дінге уағыздаушының тұла бойына емес, шақырып жатқан дініне қарау керек. Халықты әртүрлі жолдармен алдап арбап жатқан кезде ол адамның жеке басына ғана сүйене отырып,
сол кісінің артынан еріп кетіп жатқан жағдайлар жоқ емес. Негізі ол кісінің түр-түсіне емес, ол кісінің тегіне емес, керісінше ол кісінің не нәрсеге шақырып жатыр, соған қарауымыз керек. Өзі соны арғарап іздестіріп, мүмкін кітаптан оқып алатын шығар, мүмкін тағы да басқа кісілерден сұрайтын шығар. Ең негізгі төркіні дінге қарау керек. Егер де оның шақырып жатқаны Алланың қасиетті кітабы, пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның сүннеттеріне қарсы келетін болса, ол адамнан біз бойымызды алшақ ұстауымыз керек. 8-ші тағылым. Жауапты адам орнында жоқ кезде, оның орындағы адам жүйеге байланысты бүлік шығарудан қашу керек. Жауапты адам орнында жоқ болған уақытында, оның орнына бекітіліп кеткен оның орынбасары болсын мейлі. Егер де арада іріткі шығып жататын болса, халықтың тыныштығын қалайтын жағын қолдау керек. Ол адам туралықты айтып, бұзықтықтан қайтарып жатқан болса, онда басқалар соның сөзіне құлақ асып, онымен бірге болу керек. Жалпы мұсылман баласы іріткі шығып жатқан жерден бойын аулақ ұстайды. Біз қандай қызметте болсақ та, сол қызметтегі орнымыз біздің Аллах Тағаланың алдына барғанда құзырында сол қызметтен сұралатынымызды, жауап беретінімізді еш уақытта жадымыздан шығармайық. Және бүлікке алып баратын қандай да бір істен абай болу керектігін бұл жерден біздерге ұқтырып тұр. 9-шы тағылым. Мұсылман өзгелерді дінге шақыру барысында олармен қатынасты үзбеу керек. Сол қауыммен болған қарым-қатынасты үзбеу арқылы сол қауымды ізгілікке, туралыққа шақыруға жол табуға болады. Аллаһтың хақ жолына шақыруымызды басын бастап, аяғына жеткізбей тастап қоймауымыз керек. Біліп, үйренгенінше, өзі алып кете алатын жағдайға жеткенінше жеткізуіміз керек. Әр уақытта қарым-қатынасын үзбегені дұрыс. Мүмкіндігінше жаңа енді ғана бет бұрып келе жатқан, қадам басып келе жатқан дінде орындайын, ұстайын деп келе жатқан кісіні әр уақытта достық қарым-қатынасымызды үзбей, әр уақытта жағдайын сұрап отырып, дінді үйренуіне мүмкіндігінше қол ұшын беруге тырысуымыз керек. 10-шы тағылым. Кісінің қателігін көргенде оны айыптауға емес, қателікті жоюға тырысу керек. Айыптауға емес, қайта біз сол қателікті туралауға әрекет жасауымыз керек. Егжей тегжейлі түсіндіргеннен кейін кешірімді бола білуіміз керек. 11-ші тағылым. Таныс тамырың айыпты болған жағдайда әділдікті сақтау керек. Жалпы мұсылмандық құндылықтарға негіздейтін болсақ, ол менің бауырым ғой, жарайды, істей берсін, оған рұқсат деген мәселе жоқ. Жақыныңыз болса да соған сол бойындағы қателігін ашық айтып, бұл жерде әділдік жолымен, туралықпен, ақ пен қараны қақ ажыратып беруіміз керек. 12-ші тағылым. Хабар келгенде бірден атойламай, анық қанығын біліп алу мәселенің дұрыс шешім табуына септігін тигізеді. Бізге сырттан қандай да бір хабар келсе, ол мейлі сүйінші хабар болсын, немесе қайғылы хабар болсын, міндетті түрде мұсылман адам сабырлы түрде қабылдау керек. Оның артындағы мәселесін қанығын біліп алу керек. 13-ші тағылым. Насихат қатты айтылса да, дұрыс болса қабылдау керек. Насихат туралыққа шақырып жатқан болса, жанға батып тұрса да, оның ақиқат екенін білген кезде оған қарсы шықпастан, иә, менікі дұрыс емес екен деп, соның жаңа айтқан пікірін дұрыс қабылдауымыз керек. Орынды деп білуіміз керек, және сол кемшілікті жоюға талпынуымыз керек. 14-ші тағылым. Харам істі уақытша болса да істеуге болмайды. Аллаһқа ортақ қосатын, болмаса Аллаһтың ақ дініне кір келтіретін, Аллаһ Тағаланың бұйрығына қарсы келетін, қайшы келетін әрқандай бір іс-әрекетті уақытша болса да жасауға болмайды. Себебі Алла субхана ва табара ва тааля өзінің ұлы қасиетті кітабы Құран-ы Кәрімде харамды харам етіп, халалды халал етіп, анық көрсетіп қойған. Мүмкіндігінше жамандық атаулыдан бойын аулақ ұстау керек. 15-ші тағылым. Ислам жайлы хабар айтылғанда дәлеліне қарау керек.
dinmen baylanıştırıp, nemese dini tüsüniklermen baylanıştırıp, özünün sözün kuvattandırıp üşin, özünün aytıp oturgan pikirin köpçülükke moyındatıp üşin Kur'an'da solay dep aytılgan, nemese paygambardın hadisinde osunday närse bar dep kebir kişiler söz söylegen kezinde özün osunday jasawı mümkün. Kanday da bir söz estigen kezimizde, kanday da bir amal körgen kezimizde onun dalilini, onun dayegini, onun jüyesine karay oturup biz sonu kabıldaymız jäne onu orındaymız. Kur'an'daki kıssalar.